Сәлеметсіздер ме, қымбатты студенттер? Бүгін педагогика пәнінен өтетін тақырыбымыз мектеп мұғалімі, мұғалімдік мамандықтың ерекшеліктері. Сабақтың мақсаты – мұғалім мамандығының әлеуметтік мәнін, мұғалім мамандығының ерекшеліктерін, функцияларын, қабілеттерін, қасиеттерін түсіндіру, білімдерін тереңдету. Міндеттері – білім алушылар танымдық белсенділігін дамытуға көмектесетін оқу-тәрбие әдістерін таңдау және қолдану. Қазіргі заман мұғалімінен тек өз пәнінің терең білгірі болу емес, сонымен қатар тарихи танымдық, педагогикалық, психологиялық сауаттылық, саяси экономикалық білімділік және ақпараттық сауаттылық талап етілуде. Ол заман талабына сай білім беруде жаңалыққа жаны құмар, шығармашылықпен жұмыс істеп, оқу мен тәрбиесіне еніп, оқытудың қазіргі жаңа технологиясын шебер, терең меңгерген болғанда ғана білігі мен білімі жоғары, жетекші тұлға ретінде лағатты саналады. Мұғалімнің бір ғана сыры бар – оның мамандығы. Бұл дүниеде теңдесі жоқ мамандық тек мұғалімге ғана лайық. Сондықтан ұстаз адам кәсіби мамандығына құштар, оны жан тәнімен сүйетін, барлық өмірін соған арнауы тиіс. Олай болса, мұғалім еңбегінің сан қырлығы осыдан өрбейді. Мұғалім еңбегінің сан қырлығы. Мұғалім адамның өз пәнін терең меңгеруі оның ең алғашқы қыры болып есептелінеді. Екінші қыры – кәсіби шеберлігін үздіксіз ұштай, шыңдай түсуі. Ол екінші қыры. Үшінші қыры мұғалімнің тілді меңгеруі, яғни тіл шеберлігі. Сөзді жетесіне жеткізе сөйлей білуі. Себебі бұл тіл мұғалім мамандығындағы ең басты компоненттердің бірі болып есептелінеді. Төртінші қыры байқағыштық сезімі, көрегендігі. Бесінші қыры әр жүректі білім шұғыласымен нұрландырудың ең тиімді, ең төте жолын таба білетін жасампаздығы. Алтыншы қыры – ол мұғалімнің жанды жақты дарындылығы. Жетінші қыры – үздіксіз, тынымсыз ізденімпаздығы. Сегізінші қыры – мұғалімнің әдебиеті, үлгі-өнегесі, әдеп, этикасы болып есептелінеді. Педагогикалық мамандықтың ерекшеліктері деп, педагогтың ізденімпаздығын, білуге деген құмарлығын, артық білуге ұмтылуын айтады. Әрекеттің нәтижелі болуы бірнеше қабілетке байланысты. Мәселен, Сластиенин қабілеттердің мынандай негізгі топтарын бөліп көрсеткен. Біріншісі – ұйымдастырушылық қабілет. Бұл мұғалімнің оқушыларды топтастыра алуы, оларды іске араластыру, міндеттерін бөліп беру, жұмысты жоспарлау, атқарылатын істің қорытындысын шығару тағы басқа біліктерінен байқалады. Дидактикалық қабілет – оқу материалының көрнекілік құрал-жабдықтарды іріктеу және дайындау, оқу материалының оқығыныңқы, анық, манерлі, сенімді, бірізілікпен баяндау, танымдық қызығушылықтар мен рухани қажеттіліктердің дамуын ынталандыру, оқу танымдық белсенділігін арттыру. Рецептивтік – тәрбиеленушілердің рухани әлеміне ене алу, олардың эмоционалдық көңіл-күй объектілерін бағалау, объективті бағалау, психика ерекшеліктерін анықтау, біліктерін көрініс береді. Коммуникативтік – мұғалімнің оқушылармен, олардың ата-аналарымен, әріптестермен, оқу орнының жетекшілерімен педагогикалық мақсатқа сәйкес қарым-қатынастар орнатылу қабілеттілігі. Зерттеушілік – педагогикалық ситуациялар мен процестерді танып білу және объективті бағалау біліктілігін көрсетеді. Ғылыми танымдық мұғалімнің педагогика, психология әдістеме салаларында жаңа ғылыми білімдерді меңгеруге қабілеттілігін байқату жатады. Мұғалімдердің кәсіптік деңгейіне арқау болатын кәсіп құрылымы, яғни профессия грамасы. Ол жеке басының сапалық негізгі қасиеттері. Мемлекеттің әлеуметтік ортаның идеясын насихаттаушы, өз кәсібіне жан тәнімен берілгендік, мемлекеттік ісіне адалдық, ұйымшылдық, кәсіптік педагогтық бағыттар.
сапалық белгілері. Мұғалімдік қызметке бейімділік, қабілеттілік, баланы сүйу, байқағыштық, ұйымдастырушылық, орынды талап қою, ұстамдылық, әдептілік, сенім арту, бедел, мақсатты айқындау, ізгілік жатады. Мұғалім қызметінің түрлері. Ол ұстаздық, тәрбиешілік, қоғамдық саяси, қоғамдық педагогикалық жұмыстар енеді. Ал енді жеткілікті теориялық білімдер алдық. Демек, өздігінен орындауға арналған тапсырмаларды орындап көрейік. Бірінші тапсырма мұғалім туралы екі нақыл сөз жазып қойдым. Бұл атамыз Ыбырай Алтынсариннің және елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың мұғалімдер туралы нақыл сөздері. Демек, осы нақыл сөздердің мәнін сипаттап жауаптарын WhatsApp желісі арқылы жіберіңіздер. Ыбырай Алтынсарин айтуы бойынша, мұғалім балалармен істес болады. Егер олар бір нәрсені түсінбесе, онда мұғалім шәкірттерді кінәламай, олардың көкейіне қондыра алмаған үшін өзін-өзі кінәлауға тиіс деген. Ал екіншісі елбасымыздың айтқан нақыл сөзі, болашақта еңбек етіп өмір сүретіндер, бүгінгі мектеп оқушылары, мұғалім оларды қалай тәрбиелесе, Қазақстан сол деңгейде болады. Ал қанеке, сәттілік. Келесі екінші тапсырма кестемен жұмыс. Кестені толтырыңыз, яғни сіздерге ұстаздық әдеп, екіншісі педагогикалық әдеп деген ұғымдар берілген. Демек, осы ұғымдардың мазмұнын толықтап жазыңыздар. Келесі үшінші шығармашылық тапсырма. Енді 21-ші ғасыр мұғалімі қандай болу керек? Оны қандай мұғалім ретінде елестетесіздер? Демек, 21-ші ғасыр мұғалім моделін құрастырыңыздар. Жауаптарын WhatsApp желісі арқылы жіберуге болады, немесе электрондық почта арқылы жіберуіңізге болады. Ол, демек, төменде көрсетіледі келесі слайдтарда. Бүгінгі алған білімдерімізді енді бағалап көрейік. Ол үшін кері байланыс орнатуымыз керек. Қол сигналы жаттығу арқылы бүгінгі алған білімдерімізді бағалап өтейік. Бас бармақ жоғары қарап тұрған түсіндім. Бас бармақ көлденең тұрған белгілесеңіз түсінген деймін. Және бас бармақ төмен қарап тұрған белгілесеңіз ол түсінбедім деген мағынаны білдіреді. Таңдауларыңызға рахмет. Үйге тапсырма. Үй тапсырмаларының жауаптарын білім кезет ақпараттық жүйесіне жүктейсіз. Бүгінгі алған білімімізді толықтыру үшін педагогика Құрманәліна оқулығының бірде бір параграф мектеп мұғалім мамандығының ерекшеліктері тақырыпты толықтырып оқисыздар. 7-14 беттер арасындағы негізгі мәліметтерді. Бірінші тапсырма. Мен бір тұтатын ұстаз бейнесі тақырыбында шағын ой толғау жазыңыз. Демек, сіздің мектептегі 9 жыл бойы оқыған бір тұтатын ұстазыңыз бейнесін, немесе осы колледждегі бір тұтатын ұстаз бейнесін бір мұғаліміңіз таңдап ой толғау жазыңыз. Екіншісі, презентация дайындайсыз. Бұл тақырыптардың мазмұнын аша отырып, шебер мұғалім қандай сапалар қасиеттерге ие болу керек, немесе педагогикалық шеберліктің қалыптасуына қандай факторлар әсер етеді деген екі тақырыптағы презентация дайындаңыздар. Қосымша пайдалануға арналған ресурстар көрсетіліп тұр сіздің экраныңызда. Демек, осы ресурстарды да пайдалансаңыздар болады. Ал сабағымыз өз мәресіне жетті. Сау саламат болайық, келесі кездесіскенше.